Кешірім жоқ. Рапуновтар ісінде айыпталушыларды босату туралы адвокаттардың өтінішін судья қабыл алмады. Сағызша созылған істе тағылған айыптардың ескіргенін өткен аптада қорғаушылар алға тартқан болатын. Заң талаптарына сәйкес көзделген, егер сол істі қысқартуға сотталушылардың бірі немесе жәбірленушілер қарсы болса, немесе басқа да мән-жайлар бас сот талқылауында зерделеуді қажет етсе, сот талап тілекті қанағаттандыру қалдырылады. Басты сот талқылауы 6 тамызда басталады. Атышулы іс 400 томға жүк болған, 212 куәгер бар. Храпуновтардың өзінен бөлек Алматы қаласының әкімдігінде әр жылдары қызмет еткен 10 адам жауапқа тартылып жатыр. Айта кетейік, қазына қаржысын жымқырды, алаяқтықпен айналысты деп сырт айыпталған экс-шенеунік пен оның әйелінің мемлекетке келтірген шығыны 250 миллион доллардан асады. 2007 жылы Қазақстаннан қашқан Виктор және Ләйлә Храпуновтар қазір отбасымен Швейцарияда тұрып жатыр. Олардың қызы Эльвира мен ұлы Ильяс аталған елдегі ең бай адамдардың тізіміне енген. Бұл отбасының жеке қонақ үйі, 24 резиденциядан тұратын кешені, элиталық көліктер паркі бар. Оған Женевадағы құны 17 миллион доллар болатын пәтерін тағы қосыңыз.